Алыс жолдарда ғана емес, елді мекен ішінде де көліктің жарығын жағып жүру тәртібінің енгізілгеніне бір жылға жуықтап қалды. Соған қарамастан кейбір жүргізушілер оны ұмытып кетеді. Осында жүргізушінің бірін полиция қызметкерлері байқап, Жібек жолы көшесінің бойында тоқтатқан. Бұл Opel көлігінің жүргізушісі көлігінің шамын жақпаған. Полиция қызметкерлері оның үстінен әкімшілік хаттама толтырып, айыппұл қағазын жазып берді. Инспекторлар шұғыл шақырылым бағдарламасының түсіру тобына өздерінің арнайы көліктеріндегі монитордан жүргізушіні байқаған сәттерін көрсетіп берді. Жібек жолы көшесі бойында Кастрол сауда орталығы жанында Opel Vectra мемлекеттік белгісі Харитон 728 Рогатка НКЗ-ларда автокөлігі жарық шамы жақпай автокөлігін басқарды. Осы бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Жүргізушіге 7 күнде айыппұл төлеуге квитанциясы берілді. Сайрам ауданының полицейлері мал ұрлығымен айналысып келген қылмыстық топты құрықтады. Бұл топтың құрамында 5 адам болған. Ең үлкенінің жасы 37-те болса, ең жасы 22-де. Қазіргі таңда күдікті 5 тұлға мал ұрлығына қатысты 13 фактіні мойындап отыр. Олар ірі малды аулалардан және қоралардан еркін алып кетіп отырған. Тергеу барысында полиция қызметкерлері бұл қылмыстық топтың 13 мал ұрлығына қатысы бар екенін анықтады. Жәбірленушілерге келген шығынның көлемі 10 миллион теңгеге жуық. Міне, мына тесіктен тегіс дуал болған, дуалдан бұзып ішке кірген, ішіне кіріп, ішінен замокты ашып, матөрт бұқаны ұрлап шығып кеткен ішінен сарайдан. Мына сеткін жыр қырыққан, қырыққа бұдан шығара алмай, мына забордан неден сеткін ашқан ар жағынан. Үлкен ашып айдап шығып кеткен. Қылмысты топтың мүшелері ірі қара малдарды Сайрам ауданындағы жергілікті мал базарында тірілей немесе сойып етке арзан бағамен сатып отырған екен. Қазіргі таңда күдіктілер қамауда, айғақ заттар алынды. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабымен қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары жүргізілді. Қазір күдіктілердің бәрі қамауға алынған, олардың үстінен қылмыстық іс қозғалып, айғақ заттар тәркіленді. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жалғасуда. Шымкентте көптен күткен қар жауып, көшелерде көктайғақ болуда. Соның кесірінен жол апаты жиілеп кетті. Осындай оқиғалардың бірін куәгерлер түсіріп алып, ғаламторға жариялаған. Қонаев даңғылының бойында кетіп бара жатқан автокөлік жылдамдығын тоқтатпаған күйі жолдың шетіне шығып кетеді. Ал мына бір жол көлік оқиғасы қар жаумай тұрып орын алған. Әлеуметтік желіде жарияланған бейне материалдың мәліметіне сәйкес жол апаты Шымкент-Ташкент тас жолының бойында болыпты. Бұл жерде Nissan Primera және Nexia көліктері соғысып қалған. Соның салдарынан екі көлік өртеніп кетті. Әзірге оқиғаның қалай орын алғаны және адамдардың жарақат алған-алмағаны белгісіз.